Ассаляму алейкум, баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Төрт күндік демалыстан кейін, бүгін қайта аптаның дүйсенбі күнінде өздеріңізбен тікелей эфирде тәлім тв арнасында сырласайық бағдарламасында қауышып отырмыз. Бүгін эфир тізгіні өзімде, есімі Маржан Садуақасова. Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма, бәрі жақсы ма? Сырласайық деп атайтып тұрғандай, бір сағат көлемінде өздеріңізбен қайта қуана осы эфирде кездесіп отырғама қуаныштымын. Және де бүгін осы апта жемісті болсын деген ниетпен осындай соңғы кезде кәсіп жасау, яғни бизнесті қолға алу деген дүниелер бір қатты трендте болып жатқан жай бар. Және біздің көптеген қыздарымыз, аналарымыз үйде отырған әсіресе, ешкім бос отырған жоқ. Сол себепті бүгінгі тақырымызды қол өнер кәсіп пе деп алып отырмыз. Және бір сағат көлемінде үйде отырып, қандай қол өнермен айналысып, үлкен жетістікке жетуге қандай мүмкіндіктер бар екенін біздің қонақтарымыз сіздермен бөлісетін болады өз тәжірибелерімен. Бүгін қонақтарымыз біздің Жанар ханым, Жанар Маратқызы. Яғни осындай біздің, міне көріп тұрғандарыңыздай, біздің студиямызды осындай әдемі гүлдермен әрлеп отырған, бүгін өзінің қолынан жасалған дүниесін әкеліп отыр. Жанар ханым, қош келдіңіз. Бұл гүлдер жай ғана гүлдер емес, әрі үйдің сәнін келтіреді, әрі қараңғыда біз бұны жарық ретінде пайдалана аламыз. Солай ғой? Қош келдіңіз. Және екінші қонағымыз фуд-блогер, кондитер, әлеметтік желіде өте танымал жан, бақытты ана, және өзі де декоратор. Осындай біздің әдемі дүниелерді өз қолынан, өз қиялынан туындырып жасайтын Аянат Қасым. Рахмет. Қош келдіңіздер, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Жақсы. Иә, тікелей эфирдеміз. Қазір қобалжу бар ма? Иә. Қобалжымаңыздар. Енді бұл білесіздер, бұл біздің әйел заттарына арналған біздің сырласайық деген бағдарламамыз. Ат айтып тұрғандай, қазір үшеуміз әдемі сырласып, сіздердің жеткен жетістіктеріңізбен, шабыттарыңызбен осы дүниені қалай қолдан жасайсыздар, қайдан үйрендіңіздер, осы тақырып көлемінде өздеріңіз бізбен бөлісіп, бәлкім үйде отырған дәл өздеріңіз сияқты аналарға, көп балалы аналарға ақыл кеңестеріңізді айтып, және мотивация да бересіздер деген ойдамын. Сіздер сияқты қолынан осындай дүниелер келетін, немесе немен айналысы келетін білмейде жүрген жандар бар. Бәлкім сол кісілерге де біз бір себепкер болып кетерміз. Ал енді тақырымыз қол өнер кәсіп пе дейді деп алып отырмыз. Өйткені сіздер осы қол өнер, яғни бұл алладан берілген табиғи дарын. Солай ғой, біріншіден. Екіншіден енді бәлкім сол дарынды ары қарай дамыту мақсатында сіздер бір қосымша оқыған шығарсыздар, қызығушылықтарыңыз артып, жаңағыдай ой өрістеріңізді дамытып деген сияқты, әдемі дүниені жасау, оны жеткізу, ол бір бөлек дүние ғой. Осы жағынан да бізбен бөліссеңіздер. Енді Аянат, өзіңізден бастайын, енді сізден басында бәріміз әлеуметтік желіден фуд-блогер ретінде білетін едік. Мен не жасамадым, әйтеуір Аллаға шүкір, қолымнан келіп бір деңгейге қызығушылығым артса, соны барынша жасап көруге тырысам. Негізі бұл декор менің бір кәсібім емес, бұл жай біз жаңадан үй алдық, пәтер алдық, сол үйдің кішкене бір әдемілігін келтіру үшін дүниелер қарап көрдім. Сонда осылар қарасам, бағасы шамалы қымбаттау екен. Мәселе енді оның бағасының қымбаттығында болған жоқ, ананы қарадым да, мынаны қарап тұрсаң бір қарапайым дүниеге неге сонша ақша жұмсаймын, мен мынаны өзім де жасай аламын ғой деген ой келді. Содан керек заттарды алдым, былай қарасаңыз түкке тұрмайтын арзан заттардан жасап шығардым, өзіме нәтижесі ұнады, содан басталып кетті. Оны мен әлеуметтік желіге өзім инстаграм парақшама жүктеген болатын. Ол кәдімгідей жаңа қаралым жинап, оқырмандар тарапынан сондай тағы да жасаңызшы деген сұраныстар болған сайын, одан сайын шабыттанып тағы да жасағым келіп, неше түрлі дүниелер негізі жасап салып тұрамын. Өзімнің бір айдарым бар, лайфқа лайфхак деп атап қойған өзімше, сол айдар бойынша салып тұрам, осындай кішігірім декор жасаймын. Бірақ оны мен бір кәсіпке айналдырып, ондай сату мақсатында емес, сол жаңағы өзім сияқты қыз келіншектер үйде отырған сол кісілерге кішкене де болса себім болсын, көмегім болсын, сатып алмай осылай жасап көріңіздер деген мақсатта осылай салып тұрамын. Күшті, керемет. Енді мұнда да көріп тұрмыз, кішкене таныстырып өтіңізші. Мынау енді, мынау қарап тұрсаңыздар, былай көтерейін ба? Айта беріңіз. Мынау, мысалы, кәдімгі қарапайым айна ғана,
150 теңге тұратын айна, сырты пластмас. Есептеге, 150 теңге айна. Пластмасын алып тастаймыз, айнасын қалдырамыз да, астына жаңағы картон жапыстырамыз. Мынау шпажка, тоже бір пачкасы 150 теңге тұрады. Ішінде қанша болады? Ол бір пачкасы мынаған жетіп артылады. Соны айналдыра ыстық клейдің көмегімен жапыстырып шығамыз. Болды. Сосын мынау бетінде, мынау бірінші қабатында ыстық клей бір үштігі 25-30 теңге тұрады. Оптым алсаңыз бір 10 үштігі ол да жетіп артылады. Соны алып бетіп-бетіп құйып шықтым. Жаңағы сары клей бар, 900 теңге тұрады. Ой, краска. Сонымен боядым, сосын мынау енді кішкене бір жылтыр болсын, қатты... Әдемілік беру мақсатында тастармен әсемдеп жапыстырып шықтым. Сосын мынау жаңа апамның сандығындағы моншақтарды жапыстырдым. Ол қосымша енді өзіңіздің қиялыңызда болған. Мына жерде ілетіні кәдімгі скрепка, үлкен скрепка бар ғой, соны жапыстырып қойған, осыны шегеге іліп қоясыздар, сонда осындай болып шығады. О, машалла. Керемет дүние екен. Енді қазір минимализмнің заманы, иә? Және осындай әсіресе үй алғанда болсын, мысалға офисті әсем дегенде, иә? Мысалы жаңа кеңсе алып жатады деген сияқты. Осындай бір дүниелермен әсемдеп, арнайы дизайнер жалдап жатады. Ол кісілер де бұның барлығының енді несін көрсеткен кезде өте көп қаржы шығып жатады. Бірақ қазір біз есептесек, білмеймін, бір 5-6 теңгенің көлемі кетті ме, кетпеді ме? Дәл осындайды мен 35-40 мыңнан көрдім. Кәдімгі жаңағы декор сататын енді аттарын атамай қойып, парақшалар бар инстаграм желісінде. Сол жерден көріп қызықтым, бірақ қарап тұрсам, шын мәнінде өзіміз қолдан жасасақ болады екен. Мынау кәдімгі ашық қабырғаға іліп қойсаңыз, ерекше әдемі болып көрініп тұрады. Және тастар жылтырайды деген сияқты. Иә, бұл енді бір күн сәулесі ғой, иә, түсінгенім бойынша. Мынаның ортасындағы айнасында үлкендеу қылып жасауға болады. Енді ол әр адамның өзінің фантазияның ұшқырлығына байланысты жасап өзгертуге болады. Яғни сіздің қолыңыздан тек қана бір икем болса, иә, сосын осыны жасауға деген бір құлшыныс пен ынта болса, бұл нәрсені сіз өзіңіз де үйде отырып жасай аласыз. Ал енді Аянат ханымның дүниесімен таныстық, расында да әдемі екен, және жаңадан үй алып жатқандарға қазір енді баспанаға қол жетімділік деген бір, құдайға шүкір, мемлекетіміз тарапынан да жақсы бір мүмкіндіктер жасалып жатыр, иә, жастар да қазір осындай үй алуға деген бір нелері мүмкіндіктерді пайдаланып деген сияқты. Мен ойлаймын, осындай бір дүниелерді жасау біздің үйде отырған қыз келіншектердің қолынан келеді деп. Айнаттың кем емеспіз ғой деймін. Өте көп дүниелер бар. Парақшамда негізі кіріп көрсе болады. Кіріп көрсеңіздер болады. Ал енді Жанар ханым, өзіңіз енді сондай бір салмақты да сабырлы жансыз, машалла. Енді біз сізде әңгімемізге кірісе отырмыз. Сіздің қолыңыздан келетін дүниелермен айтсаңыз, мына гүлдерді қалай жасадыңыз, бұл гүлдер өстеп дайындай, розадай аламыз ба, әлде бұның бәрін өзіңіз бір-бірімен жабыстырып шықтыңыз ба, бұны неден жасадыңыз? Рахмет, Маржан ханым. Бұның материалы изолон деген материал айтылады. Негізі ешқандай жаңағы ешқандай суға жуса да ештеңе болмайды, тек қана ыстық тимесе болды, шаң болып кетсе влажный салфетка дейді ғой, сонымен жуса да болады, суық сумен жуса да болады, ештеңе болмайды, қалпында жоғалтпайды, қалай тұр осылай тұра береді. Енді сынбайды, иә, сынбайды. Және де бұл жаңағы конструктор сияқты ғой, бір жерге көшсе де жинап алып кете берсе болады. Және де бұған да мына жерде бір үлкен болып көрінгенмен кереметтей үлкен шығын жоқ мына жерде. Және де жаңағы үйде тұрған келіншектерге бір қиын болып көрінуі мүмкін, қалай жасаймын деп. Бірақ та енді ешқандай қиындығы жоқ. Жаңадан бастаған қыздарға мен айтатын едім, бір аз ақшамен болса да бастай беру керек. Енді бір қолында бір енді үйде тұрған адамға ақша кішкене қиындау ғой енді. Бірақ енді қолында бір 20 мың теңге болса, мен айтар едім бастап кету, қорықпай бастап кетуге болады. Иә, түсініп, кәсіп ретінде, иә. Сіз негізі бұл дүние сіздің кәсібіңіз, иә. Мысалы Аянат ханым өзінің басқа шаруалары бар, иә, бұл қосымша хобби деп айтайықшы енді бүгінгі күннің тілімен айтқанда. Ал сіздікі бұл кәсіп, солай ғой? Иә, негізі сіз осы арқылы нан тауып отырсыз, бірін біріне жалғап отырсыз деген сияқты. Кәсіпке айналып кетті. Негізі басында мынандай гүлдерді жасауға болады екен, тіпті сатуға болады екен деген менде вообще ойыма кіріп шықпапты. Мен қызығушылықтан басталды. Қызға айтып кетейін, жаңадан бір құрбым статусына қорқып осыны бір гүлді жасап, енді қазір ол қыз жасамайды неғой екен білмеймін, мүмкін ұнамады ма, сол бір уақыттар болды, ол қыз жасады жаңадан. Сол кезде біреуін сатып алып кеп, светильнигін үйге әкеп қосып бір күн тұрды. Мен өзім негізі ана түнімен ютубты ақтаратынмын, енді үйде тұрған аналар түсінеді ғой, ютубты ақтарып қолымыздан не келеді,
бір нәрсемен айналысып, енді үйде тұрған аналардың өмірімізді бір ұқсас қой. Күндегі бір күн қайталана беретін бір жұмыс, е? Үй жұмысы, баланың тамағы, күйеудің жағдайы. Өмірімді өзгертпесем де, бір күндерімді өзгерткім келді да. Сол кезде бір YouTube-ты ақтаратын, қолымнан не келеді? Жаңағы бір тоқыман тоқып қояды ғой, әдемі, соны ойлайтын. Мынаны тоқып кетсем, бұл да менің қолымнан келетін сияқты. Тортты әдемі тортты көрсем, оны да пісіріп кететін сияқты болып, бәрі қолымнан келетін сияқты болып, бірақ торт пісірғанда ана әдемісі болып шықпайды. Оны демек менікі емес. Енді мен көп нәрсені көрдім, тоқманы да тоқыдым. Сонымен айналып келгенде осыған тоқтадым. Иә, сосын жаңағыдай сіз құрбыңыздан көрдіңіз, сізге ұнап қалды, сосын сіз жасап көрейін дедіңіз. Жоқ, алып кеп сатып алып. Сатып алдыңыз? Сатып алып кеп қызымның бөлмесіне қостым, таңертеңгісін былай қарайым оңай сияқты. Оқыз жасаса, демек мен де жасай аламын. Ашып, шашып, бірақ та менің қолымда қажетті дүниелер болмаған соң қайтадан жасай алмадым. Сондай бір қызықтар болған енді. Сосын базарға барып керек заттарын тауып, осы маған жүрегіме жақын болды, содан осыны бастап кеттім. Осыны бастап кеттіңіз, иә? Қазір ары қарай айтып беремін. Қандай, иә, күшті. Менде әдемі дүние көрініп тұр, иә? Әсіресе біз әйел заттары жылтыраған нәрсені жақсы көреміз ғой. Ойлаймын, да үйлерде, холда тұрса да әдемі, иә? Қыздардың бөлмесінде, мысалға, расымен де балалар енді қараңғыдан қорқады дейміз, түнде оянатыны бар, су ішетіні бар деген сияқты. Осы сәтте бұл бір жақсы, бір таптырмайтын дүние сияқты. Былай қарасақ, бір қымбат дүние сияқты. Сосын біреуге ұялмай да сыйлау ұлыңызға болады, мысалға сыйлыққа, креативный сыйлық қойын былай айтқанда. Ойлаймын, жақсы, сіз ана құрбыңыз бәлкім оқысының шабыты сізге алып кеткен шығар. Осы эфирді пайдаланып, Айшат құрбыма бір рахмет айтқанмын, себепші болған маған. Себепші болды, иә. Енді өкінішті, оқысының қазір айналыспай кеткен, бәлкім бұдан да басқа жақын, өзіне жақын бір кәсіп тауып алған шығар. Мен солай деп ойлаймын. Уақыт өте келе переменчивый болады, менде де сол. Басында сіз айтқандай, тоқыма да болды, тігінде болды, әшекей бұйымдарды да жасадым, бисерді де тоқыдым. Әйтеуір көрмегенім жоқ, бәрін жасадым. Сосын қазір енді мынауда, бұлар енді менде сол жаңағы хобби ғой. Хобби, иә. Қазір сол тортқа тоқталдым ғой. Иә, қолдан шыққан дүние қолда тұрсын дейсіз ғой. Енді қараңызшы, Аянат ханым, айтыңызшы, осы сіз әр нәрсемен айналыстым деп жатырсыз, иә? Өйткені көп жағдайда бұл да бір адамның табиғатына да жақын болмаса қиын сияқты. Өйткені шыдам керек. Иә, бұған шыдамдылық керек, төзімділік. Енді ана мысалы бисердің өзін жинап отыр, мына шпажкалардың барлығын мысалға арасындағы сантиметрін, миллиметрін есептеп отырып жабыстыру да менің ойымша біраз енді көздің майын тауысып отыратын уақыт. Жүйкеңде жағынан үйде отырған аналарға жақсы ғой. Жүйкеңде біреулерде бұндай майда жұмыс миды ашытатын болса, мен қайта келісінше рахаттанамын осыдан. Анау көп мынау бір бытовой проблемалар, мәселелерімді осын жасап отырып демаламын. Шешімін тауып отырам, мынаны бүйтіп отырып, мынаны жасап отырам, бірақ миым басқа нәрсені ойлап отырады да. Иә, енді әйел деген қырық жанды дейді ғой. Расымен де бір нәрсені істеп отырып, екінші нәрсені ойлайтын, демаламын дейсіз, иә. Түсінікті. Ал енді осы бір шабытты ояту үшін, мысалға кейбір қыздар болады, қолынан өзінің не келетінін өзі білмейді, иә? Ол жаңағыдай, мысалға әр нәрсенің бір басын шалып көрмейінше сіз түсінбейсіз, ол сіздікі ме, жоқ па деген сияқты. Ал енді дәл осындай қыздарға қалай айтар едіңіз? Мысалға сіз осы нәрсенің қолыңыздан келетінін мысалы сіз қалай білдіңіз, иә? Қалай сіз оны бастап көрдіңіз? Бастапқыда бұл нәрсені жасау үшін нендей дүниелер қолында болу керек? Мысалға үй жағдайында деп айтайықшы. Енді не түрткі болғанда, жаңағы ғой, түрткі болғаны менікі сол үйімді әрлеу мақсатында. Ана баяғыда апай әжелеріміз айтатын еді, үйді жұмыртқадай қылып әдемі қылып қойыпты, пысық келіншек екен деп ше, сол жұмыртқадай қылып қойғым келеді да өз үйімді аппақ қылып, ақ отау қылып. Соны енді әрлеу мақсатында шынымды айтайын, мен бір жай бір жаңағы декор сататын парақшаларды қарадым, үйге алайын, мына жерге мынандай зат керек, мына жерге мынандай зат керек деп. Соны қараған кезде осы бірінші кезекте көзіме түсті да. Бірақ мен осыны жасап көрейін деп бірінші өзім жасап көруге тырыстым. Сол мені бір түрткі болды басында. Ең бірінші жасаған декорым осы болды. Қызығушылық болу керек адамда. Қызығушылық болмаса, ол ешкімге сен мынаны жасап көрші деп бәрібір де жаңағы
ете алмайсың, әсер ете алмайсың. Ол өзінде жасап көруге деген ниеті, қызығушылығы болды ма, бір көргенде қызықпаса адам оны бәрібір жасай алмайды. Бірақ енді жаңағы жекеде жазып жатады, барынша көмегін келгенше айтам, мынандай зат алыңыз, мынандай, болмаса торт пісіріп көріңіз, болмаса жай ғана парақша жүргізіп көріңіз деген сияқты. Енді кәсіптің түрлері қазір көп қой, Аллаға шүкір, онлайн жұмыс жасаса түрі көп. Сондықтан енді барынша сіз неге қызығасыз, соған қаратай жұмыс жасап көріңіз деп енді айтып жатам. Ал енді нақты мынандай деп қазір айта алмаймын. Ең бастысы қызығушылық. Ал былай қолдан бәрін қолынан келетін дүние. Өйткені ол бір андай қиын зат емес. Бүйтіп формула емес, есеп емес, жабыстырасың болды. Иә. Бұл жерде енді кішкене сол сіз шыдамдылыққа жаңағыдай жақын болсаңыз және әдемілікті жаныңыз сүйетін болса, ол нәрсені өз қолыңызбен жасағанға не жетсін, иә? Сол себепті не нәрсеге болса да, жалпы қандай мамандық таңдасақ та, біз соған деген махаббат болса, бізде айлығы немесе бір табысы емес, көбіне сол жұмысқа деген махаббатымыз арқасында нәтиже болады ғой. Бұл да бір сіздің ісіңіздің нәтижесі деп білеміз. Енді Жаннар ханым, айтыңызшы, сіз енді кәсіп етіп отырсыз, басында жай қызығушылықтан басталды, сосын жай біреуін сатып көрдіңіз, иә? Сатылып кетті, ақша түсті, дәмін таттыңыз, санадыңыз ақшаны, кәсіби қолтыққа келді деген сияқты. Енді бірінші алғашқы тапқан табысыңызбен бөлісіңізші. Жаңағы айттым ғой, ең алғаш жасаған гүлімді қайтадан құрай алмадым ғой. Бұл енді бір кісіні біледі ғой. Жоқ, сатып алған гүлім, иә, енді қызық болды ғой, ашып көріп тоғына дейін шешіп тастағанмын. Ол кезде мен даже тоқты жалғауды білмейтінмін, қазір енді электрик болып кеттік қой, светін тоғын бәрін өзім жалғаймын. Сол кезде жаңадан светилдің әлі сондай жұмыстары бар екен ғой, иә, отвертка ұстайсың деген сияқты. Сосын жаңадан жасаған кезде бір аз ғана жасадым, өйткені сатып ақша табуға болатын білген жоқ мен, жай ғана соны жасап көргім келді да. Аз ғана бір екеу үшеу ғана жасадым. Содан үйге әпкелерім келді, жаңа қайынәпкелерім, ол кісілер енді маған поддержка беріп бір бір гүлді сатып алып кетті да. Сол кезде барып маған ой келді, мына сатуға болады екен дегенше. Содан қызығушылық танытып жатыр сыртта. Ол кісілер әдейі сатып алды да менен, ары қарай көрсін, поддержка дейді ғой, жатыр ғой енді. Сөйтіп ол кісілер, бес қайынәпкем бар, сол әпкелерім бесеу бес күн алды, Аллаға шүкір. Қандай күшті сіздің қайынәпкелеріңіз, келінге деген қолдау, сенім алып, бесеу бес күн алған соң уже ары қарай қызығушылық пайда болды, ары қарай жасай бастадым. Қазір енді мына жерде бір екі гүлдің ғана түрі тұр, негізі он шақты гүлдің түрі бар жасалған. Сосын кейіннен басында кішкентай ғана гүлдер жасадым, одан үлкенді, одан мынандай торшалар жасадым. Қазір енді баннерлер бар, арендаға берілетін деп бір реклама жасап кеттім. Осы жерден тоқтатайық десеңіз. Содан баннерлер жасадым, енді қазір енді Аллаға шүкір мастер класстар өтіп жатыр. Үйде отырған қыздарға мен көбіне әлгі немен айналысамын деп дәрекке жазған кезде мен көбіне тегін беремін да, айналысшы деп ше, үйреніп алшы деп, иә, көрші мүмкін ұнайтын шығар деп бір екеуін тегін беремін, алла разылығы үшін деп. Иә, егер ұнамай жатса, иә, сондай нелер болады енді. Аллаға шүкір, қазір мастер класс өткен қыздардың өздерінің гүлдері күшті, уже ақша жасап жатқан, ұстаздан шәкірт азап десеңізші, иә, сатып жатыр, уже ақша жасап жатқан қыздар. Иә, мен сізге жаңа табысыңызбен бөлісіңізші деп бір ақша сұрағандай болып айттым ғой, сіз де айтпай отырсыз, мен ішімен ақша сұрап деп отырсыз, табысыңыздың сырымен дегенім ғой. Жалпы енді бізге де бәрімізге қызық қой, ең алғашында қанша ақша таптыңыз, иә? Мысалға көп қойылатын сұрақ қой, бірінші айлығыңыз есіңізде ме деген сияқты. Кішкентай ғана гүлдер еді ғой, ол кезде 5000-нан саттым. Жаңағы әпкелерім бес қайынәпкеңіз 5000-нан 5 гүл сатып алғанда 25000 теңге. Иә, иә, иә. Сөйтіп ақ менің жаңағы шығарған шығынымды үш есе сол кезде шығарып алған. Қандай күшті. Қыздар, қараңыздаршы, иә, бұндай мүмкіндікті қолданбай, иә, мен соны жасырмай ақ қыздарға айтамын да, шығын көп кетпейді, көп кетпейді, тегін кетеді. Есесіне қандай әдемі дүние шығады, иә, расымен де, иә. Сыйлыққа берсек те, үйде өзіміз пайдалансақ та, сатылымға қойсаңыз да, шынымен де бір қатты қызға, аналарға тағы да айтатын, баласы садикке мысалы бере алмайды ғой көбісі. Сол кезде баласы ойнап отыра береді, жұмысын жасайды. Мен өзім сөйттім, енді қазір енді балаларым үлкен ғой, 4 жыл болды. Ол кезде кішкентайым бір деп ғана болған, қазір енді Аллаға шүкір. Жалпы осыны кәсіп етіп отырғаныңызға 4 жыл болды ма? Биыл 4 жыл.
Машалла. Енді Алла берекесін берсін. Әрі қарай да дами беріңіз дегіміз келеді. Жаңағыдай енді түр-түрін жасап отырмын дейсіз. Жақсы дүниелер күтеміз. Мына енді Лилияңызды осы атақты сияқты. Иә. Хит Лилия. Қандай тойға барса да осыны алып барады қазір. Әншілер көп. Енді білдіреді мені Инстаграмға көп салмайды екенші. Бірақ бірінен бір естіп, әншілер алып жатыр. Әртістер алып жатыр. Тойға беріп. Оның өзі бір үлкен жетістік дейсіз ғой енді, иә? Енді ол кісілердің өзі бір қызығушылық танытып жатса деп жатырсыз ғой. Иә, енді Аянат, сізге келейікші. Сіздің осы бір болады ғой, адамның өзінің бір қолынан шыққан дүниесінің ішінде бірақ өзінің көңілінен бір ерекше шығатын, иә? Өзі бір ерекше жақсы көретін сондай дүниеңізді айтыңызшы. Сіз негізі ол ондай дүние бар, бірақ ол үйде ілініп тұр. Ол енді бәрін алып келсе. Ол эксклюзив десеңші. Оны да жерге сыйдыра алмаймын десе. Сондықтан енді ол жаңағы тоже осындай үйдің сәнін келтіретін бра деп айтады ғой қазіргі тілде. Екі жаңағы жатын төсектің басына іліп қоятын. Қазір ол да бір сондай трендте, жаңағы мынандай палочкалардан жасалған сияқты. Жартылай доғалды ма, қалай деп айтады, сондай болып жасалған. Оны да парақшадан көрдім жаңағыдай, декор сататын. Оны да ойланып отырдым да, шарға арналған, шардың таяқшалары болады ғой, мынандай трубкалары, прозрачный. Сондайды шарды алып алдым балаларыма ойнауға, трубкаларын өзіме де. Соны қиып-қиып. Одан да жасадым, ол да бір әдемі шықты. Оның нелерін сол шардың несінен жасадыңыз ба? Оны мынандай домалақ картон қағаз алдым да, ортасынан қидым. Сонда жартылай домалақ болды. Соны айналдыра трубкамен қаптап шықтым. Сосын краскіледім. И ананы бүйтіп қойған кезде мына жерінде мынандай подставка болады, сол жерге пушлайт деген кішкентай ғана свет болады. Бір 500 теңге ма тұрады. Соны бүйтіп жағып, ішіне сала салсаңыз, кәдімгідей екі төсектің маңында мындай светильник болып әдемі болып тұрады. Тоққа да тықпайсыз, ештеңе болмайсыз. Ол да бір ерекше көрінеді. Ол да негізі көп жаңағы оқырмандардың тарапынан көп қызығушылық болды. Негізі мынаны көбісі жасады, қайталап жасап жатқандары бар. Мені белгілеп жатады. Сізден көріп жасадым деген сияқты. Иә, бір оқырманым тіпті жіберіпті, осы сіздің жасағаныңызды 10,000 теңге мастер-класспен жасап жатыр деп. Сонымен таңғалып жатырмын. Енді мен идея тастаушы ғанамын. Ол кісі бәлкім бұдан да керемет қылып, өзінің бір қиялындағы ұшқыр дүниелерін қосып, сөйтіп бір мастер-класс жасап жатқан болу керек. Бірақ енді мен алып келдім деп қоймайды. Жағырасы солай енді, сондай қылып. Мынау да енді өзіме сүйікті жаңағы декорларым бірі. Көп негізі. Барлық жасаған дүнием өзіме ұнайды. Ұнамаса мен переделка жасап тастаймын. Мысалы, мына жасаған дүнием. Осын таныстыру өтінші. Мысалы, мына жасаған дүнием. Бұл да бір сол қабырғаға ілінетін дүние ғой негізі. Бұл мынаның барлығы толықтай моншақ болатын кеше жасағанда. Сіз арнайы эфирге дайындалдыңыз ғой? Иә, эфирге ой осы Маржан ханым шақырғанда көрсетейін деп. Сөйтіп мынаның барлығын толықтай жабыстырдым, ол көңілімнен шықпай қалды. Барлығын ажыратып қайтадан ашық қылып жасадым. Сонымен кішкене мына жерде клейлері көрініп қалды. Бірақ дегенмен де, иә, мынау салбырап тұрған бөлек алуға болады. Мына просто артын, мынау кәдімгі балмұздақтың нелері ғой, ақ таяқшалар. Сонымен кішкентай айнаны жабыстырып шықтым да, мына моншақтарды жабыстырдым, болды. Бұда да бір ондай қатты шығын қажет емес. Мына жерде тоже скрепка, артында былай іліп қояды тоже. Оны мысалға біреуін, екеуін осындай кішкентай, ортасына үлкен жасауға болады. Қазір сондай тройной қылып ана немесе айтушы еді, бір үш картинка. Картиналар да бір-бірімен жалғасып жатады да, ішіндегі дүние. Сондай, енді ұнамай қалып жатса переделкасында жасап тастаймын. Сондықтан барынша өзіме ұнау керек жасағаны дүние. Иә, көңілінен шықпаса қайта-қайта жасай беремін, қайтпаймын дейсіз ғой. Түсінікті. Енді бұл жатын бөлмесіне де, ас үйге де келетін сияқты, иә? Өйткені бір қарап, шабыт алып, тамақ істер алдында деген сияқты. Ал енді Жаннар ханым, өзіңіз шабытты қайдан аласыз? Жаңа бір сөзіңіз айтып қалдыңыз, идеяны негізі маған оқырмандарым береді деп. Иә, негізі идеяны оқырмандар өздері береді. Мына жер былай жасап маған тапсырыс бергенде, маған мынандай гүл жасап беріңізші, мына жер былай болсын, былай болсын деп өзінің қалауын айтады ғой. Сол кезде жасағанда менің жасап жүрген гүлдеріме басқашалау болады да. Ол басқа жаңағы тапсырыс берген адамға ұнайды. Сөйтіп өзі ерекшеленеді басқа гүлден, басқаша шығып. Енді әркім әртүрлі қалаған түспен, қалаған биіктігімен беріп жатады ғой. Иә. Мына жер былай болсын, былай болсын. Сондай бір идеялар оқырмандар өздері береді негізі. Түсінікті. Енді біздің де WhatsApp желісіне келген сұрақтарымыз бар екен. Қолынан іс келген әйелдің
басқа елдерден бір қадам алда екенін белгілі. Бұл келіншектердің еңбектері жана берсін, берекесін берсін дейді. Сіздерге осындай қолдау көрсетіп жатыр біздің көрермендеріміз. Рахмет, әумин. Гүлді қалай істейді, YouTube-тан қалай тапсақ болады дейді. Сіз енді YouTube арнаңыз бар ма өзіңіздің? Енді бізде YouTube арнам әлі жоқ. Ал енді Құдай қаласа алда күндерде болады. Бірақ та мен жаңа айтқым келетіні, неге бізде қазақ тілінде жоқшы? Енді мен жаңадан жасап бастаған кезде қазақ тіліне мүлдем таппадым. И біздің осы Қазақстан бойынша да мына осы изоланың гүл жасау деген бір бар шығар, бірек адам жасайтын. Бірақ та енді әлгі орыс тіліндегідей ондай көп емес. Иә, енді орыс тіліне изолон деп жазсаң, түр түрі шығады. Қазақ тілінде шықпайды. Енді сіз осыны қолға алыңыз. Иә, Қазақстан республикасының азаматшасы ретінде, иә, қазақша контентті көтерейік. Біз де сізге ат салсайық. Иә, міне көрдіңіз бе, көрермендердің де тарапынан ұсыныстар түсіп жатады. Мысалы, жаңа оқырманым идея салады деп жатсыз. Сол себепті керісінше сіз осы қазақша дамытуды, иә, яғни қазақша сондай нелерді, YouTube арналарды көбейтсеңіздер, біздің де қыз келіншектердің көретін дүниесі көп болу керек, иә? Үйренгенге де жақсы ғой. Көп адам тегінге жүгіреді ғой YouTube-қа. Өзімде мысалы сол орыстар несіне YouTube-тан іздеп көбіне көп солардан қарадым дейсіз. Олар енді жаңағы фишкаларын айтпайды көбінеше. Олардың жасағандай жасасаң, олардың сияқты әдемі болады. Ары қарай өзіңіздің фантазияңызбен дорабатывать етпесеңіз, көбіне ол YouTube-та да. Иә, өйткені енді өздерінің наны содан болғандықтан барлығын енді сіздерге төгіп айтып қоюдан қорқады ғой енді. Өйткені идея тез ұрланатын заман ғой қазір. Байқайсыздар ма, иә? Әсіресе мына әлеуметтік желідесіздер, екеуіңіз де блогерсіздер, иә? Енді аянат басқа-басқа сіз білетін шығарсыз. Сіздің тортыңызды ертең екінші күні басқа кісі жасап жатады деген сияқты. Енді аянат айта өтейікші, жаңағы торт жасау да енді өнер ғой. Бұл енді декор, сіздің хоббиіңіз. Алайда осы фуд блогерліктен білеміз сізді өзіңізді. Қазір де қаншама енді миллионға жақын деп айтайыншы, енді Алла қаласа сол миллионник болыңыз. Сондай жазылмандарыңыз бар. Демек, бұл оқырмандардың сізге деген сенімі ғой. Сізді жақсы оқиды, жақсы көреді деген сөз сол себепті. Ал енді сізді кандидат ретінде білеміз, ол да енді қолдан көп адам қолынан келе бермейді. Енді мастер-классқа барады, оқиды, үйренеді. Бірақ сіздің торттарыңыздың ерекшелігі жаңағыдай, сіз қосымша декорларды көп пайдаланасыз, иә? Өйткені декорға жақын. Иә, декорға жақынсыз. Мысалға, жай дайын гүлдер немесе енді көбіне жаңа кремнен бірдеңе жасай салады ғой басқалар. Болмаса тапсырысқа сай, жаңа кімнің туған күні, қай маманның иесіне қарай бір дүниелер жаңа көбіне ана қатты мастикамен жасайды. Ал сізде бір ерекше декорлар тұрады. Мысалы, ол да бір сіздің өзіңіздің жеке идеяңыз ғой. Енді оны да мен бір жеке авторлық идея деп айта алмаймын. Ол да сол жаңағы әлеуметтік желілерден, Ресейде сол көбіне қарайтыныңыз Ресей. Неге екенін білмеймін. Ресейде осы кондитерлік саласы жақсы дамыған. Қазір енді мен өз қарайтын бір екі блогерлерім бар. Сол кісілерден қарайсың, көресің, мынау қандай заттан жасалды екен. Жаңағы енді описаниясында жазылып тұрады астында, декор мынандай заттан жасалды дейді. Сол затты аласың, үйге алып келесің, ары шықпайсың, бері шықпайсың, әйтеуір бір шығарасың ғой. Иә, біріншісі, екіншісі сәтсіз болуы мүмкін. Иә, бірақ міндетті түрде. Тоқтамаймыз дейсіз. Иә, сосын бірақ енді ол кісінікін прям копипаст жасап алмаймын, көшіріп алмаймын. Қосымша өзімнің тарапымнан бірдеңелер қосып қоямын. Солай жасауға тырысамын. Енді бұл кондитерлік саласына да көп болған жоқ келгеніме. Біраз қанша болып қалды, бір 3-4 айдың көлемі ғана болды. Ал оған дейін жасап жүрген торттарым қарапайым декор болатын. Уақыт өте келе декорға деген қызығушылығым арта түсті да, содан кейін осы тортты бір ерекше жаңағы тек қана жеміс жидекпен әрлеу ғана емес, көбіне бізде жеміс жидекпен әрлейді, жаңағы сіз айтқандай креммен әрлейді, сондай бір жаңағы мастиканың неше түрлі формалары, не болмаса рисовая бумага дейді, сондайлардан әрлеудің дүниелерді үйреніп алып, сондай мен бір ұсынғым келді. Қазір шүкір Аллаға, ақырындап мастер-класта жасап жатырмыз уже. Сондықтан ол да жаңа декорға қызығушылықтан келген дүние ғой. Түсінікті. Сіздер қай қаладасыздар дейді, өз өнерлеріңізді бізге үйрете аласыздар ма дейді. Алматы қаласынан жазып отыр. Мен Алматыдамын. Иә, Жанар ханым да Алматыдан. Қазір енді толығырақ мастер-класстарыңыз жайлы айта өтесіздер. Біз тікелей эфирдеміз, бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, мен Алматы қаласынан хабарласып келетім. Есіміңіз? Мен отырдағы Жанар ханымға сұрағым бар еді. Отырдағы гүлді жасауға материалына қанша шығын кетті, және оны қаншаға сатады
Я енді өзіңді құны және де сатылым бағасы қызық болып тұр, және арасындағы пайда да есептеліп тұр бұл жерде. Рахмет, Айгерім ханым. Я мысалы осы гүлді алайық, енді бәріне көрініп тұр, осының несін шығарып берші. Мына жердегі нақты шығыны 15 мың шығар. 15 мың, мөлшермен 15 мың деп болады. Енді шығыны. Иә. Таза шығыны, енді еңбек ақын қосқанда мен 45-ке сатамын. Машалла, демек 3 есе, иә? Жақсы ғой ол деген. 45 мың теңге біздің алматылық тұрғындардың қалтасына ыңғайлы ғой. Көбі иә, алады. Негізі жаңағы фотостудиясы барлар алады. Фотозона жасайтындар бар ғой. Үйге алады, қолға қою үшін алады. Сосын жаңағы баннерлердің жанына да әдемі кетеді. Тойда, например, тойда фотозона. Иә, иә. Бұл арендаға да беріледі. Тапсырыс берсе, былай да жасап беремін. Сіз сатылымға да жасайсыз, және жалға беруге де болады, иә? Түсінікті. Жақсы. Онда бір гүлден сатылғаннан гөрі, менің ойымша, жалға бірнеше рет берсеңіз, пайдасы одан да көбірек сияқты ғой. Енді көзін тапқан адам ол болады. Бірақ қызықпайды неге екен көп адам жасау жағынан. Дайын сатып алғысы келеді. Дайын сатып алғысы келеді, иә. Өйткені енді әр жанның, мысалы, мен ойлаймын, жұмыстағы адамдар көбіне, иә, жұмыс басты кісілер деп айтайықшы, ол кісілер енді бұны барып алып келуге, арнайы оның құрал жабдықтарын іздеуге уақыты жоқ деген сияқты да. Ал енді есесіне жұмыс жасап табыс тауып отырғандықтан табысын өздерінің қалаған дүниесіне, иә, ұнатқан дүниесіне жұмсағысы келеді. Сол кезде әрине сізге хабарласады дейді. Енді бізге, біз тікелей эфирдеміз, тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, апа? Сәлеметсіз апа. Әумин. Әумин. Есіп күлдерген әжелерің Алматыдан хабарласты. Машалла, әже. Мына айт болмаса, жанар қызым ана гүлді қалай жинады, маған көрсетіп бере алмай ма? Иә, иә, иә. Ал енді мен сіздің мастер-классыңыз басталды ғой енді. Осы жерде енді. Иә. Негізі жаңағы мен арендаға беретін болсам, шешіп біреуін шешіп көрсетсеңші, иә, бір түсінікті болу үшін. Бұның мысалға басы бөлек алынады, солай ма? Алып шығу керек. Светильник болса да болады, міне. О, міне. Мен енді мынаған лампочка қойған жоқпын, осы жаққа келгенде лампочка салып. Жаңағы ішіне, иә, ішіне. Мына жерде патроны болады. Патроны болады. Мынаны бәрі шешіледі. Көтеріңіз, көтеріңіз, көтеріңіз. Әкеңіз ба, мен ұстай тұрайын. Иә, міне. Ал мынау жеп жеңіл екен. Ал енді бұның мына жапырақтары бөлек па? Жапырағын осылай тұра берсе де болады, шешіп алса да болады. Ол тек қана жаңағы тесікке, трубаға кіргізілген. Ал бұның жапырағы мен жаңағына сабағын неден жасадыңыз? Қалай? Осы материал изолон. Камераннан жасаса да болады, изолоннан жасаса да болады. Бұл енді жаңа светильник дедік қой, енді орысша айтқанда бәрімізден тіліміз үйреніп кетті ғой. Қазақша бағдарлама жүргізіп отырып айта беретін болдық. Жаңағыда ішіне сіз патрон жасайсыз, бұл бесеуінде де патрон бар ма? Егер тапсырыс берген адам светильник қылып жаса десе, жасап беремін. Жасап бересіз, сол кезде арнайы патрон болады, сол кезде ішіне тек қана жаңағыдай мен саласам. Диодная лампочкасы болады өзі. Диодовый. Түсінікті. Қыз басы үшін ғой. Иә. Сосын жаңа сіз айтып жатырсыз, енді бұл светильник болса, бұған демек бұл тоққа қосылады деген сияқты. Оның жаңа сымдарын жүргізу керек, бір бірімен жалғау керек. Үйде энергетик па ағамыз? Өзім ғой. Сегіз қырлы бір сырлы. Айтып тұр ғой, қазір енді отвертка ұстаймын. Пласка көп, өзім жасай беремін. Барлығын өзім жасайды. Расында да бір аса қатты салмақ та салмайды, иә, енді көтеретін бір ауыр зат емес. Жаңа өздеріңізде көрдіңіздер, Аян ханым былай ойнап отыр жай доп ретінде. Түсінікті. Енді ойлаймын, біздің де жаңағы апамызға бір жақсы жауап болды деп, ол кісі бір қызығып қалған сияқты. Енді мына көрермен тарапынан да сіздердің жаңағы мастер класс жүргізеді ма, парақшалар қалай деген сұрақтар келіп жатыр екен. Жанар ханның парақшасы декор төменгі сызықша цветы, иә, солай ма? Енді өзіңіз қазақша істеп парақшаңыз орысша екен десең де, басында солай ашылды да, қалып қойды. Солай танып кетті. Түсінікті, иә. Жарайды, бастысы нәтиже. Және Аян ханымның, яғни сіздер үй жағдайында үйіңізді әдемі, арзан, бірақ қымбат сияқты қылып көрсеткіңіз келетін болса, онда Аян қасымның, яғни Аян төменгі сызықша қасым. Осы парақшадан да сіз бұл кісілердің түсірілген арнайы видеолары бар, иә, сол жерден қарайсаңыздар болады.
Саламатсыздар ма дейді. Қыздардың өнерлері үстем болсын. Гүлдің жасауы әдемі екен. Енді қолданатын материал неден екен айтып өтсе дейді. Негізі жаңа да айтып өттік. Қандай? Мен уже жаттап. Сіз үйде істейін деп отқан сияқтысыз. Мына жақта орап отырмын. Дұрыс қой. Атырау қаласынан келген сұрақ екен. Сәлеметсіз Ренат Қасым, қазақ тілді футблогер ұнатып қараймыз. Әр бастамасын қуана күтеміз. Сәттілік дейді. Көңілім болса күтті. Рахмет үлкен. Иә. Ал енді расымен де осындай бір өзіміз енді қуанамыз ғой, әрбір қазақтың қызы осылай өсіп жатса, иә, қолынан келесінің дүниесімен бөлісіп жатса, табыс тауып жатса, өзінің ең бастысы жақсы көретін дүниесімен айналысып, иә, қоғамға өзінің пайдасын тигізіп жатса, ол бұдан артық бір, ойлаймын, бұл бір өте үлкен бір мәртебе деп, иә, әр адам. Өйткені біз не жасап жатырмыз, иә, жалпы жан жағымызға, туысымызға, отбасымыз үшін, Қазақстан үшін дейікші, мысалға, иә, дамуымызға қандай үлесімізді қосып жатырмыз дегенде, міне сіздердің осындай қолдан жасалған дүниелеріңіз, иә, қолөнеріміз. Бұрында да мысалға ағаштан, иә, қаншама дүниелер жасалынатын еді. Осындай тапсырыспен бір кездерде солай болды. Тіпті ыдыстардың өзі, иә, ағаштан жасалған ыдыстар деген сияқты сондай бір әдемі. Қазір балаларға да арналған сондай бір ағаштан жасалған ойыншықтар бар. Мысалға ол экологиялық жағынан таза. Табиғи таза да өнім. Өйткені мысалға көбіне біз балалардың ойыншықтары қалай, ол пластмассадан жасалынады. Оны бала аузына салады деген сияқты енді. Онсыз мүмкін емес, әрине. Дегенмен ол мысалға денсаулығына көп зиян тигізіп жатады, иә. Ал осы сәтте осы жағынан да біраз дүниелер жасауға болады, иә. Яғни тек енді жаңа не дейді, қолыңнан келсе қонышынан бас деп қазақ атам бекер айтпаған ғой, иә. Енді жаңағыдай мысалы осы нені айттық, бәрінің жаңағы сұрап жатқандары да сол болып тұр ғой, жаңағы тағы да сол материалды қайдан аламыз деген сияқты, иә. Қарапайым базардан, солай ма? Материалды менен алып деп. Солай ма? Сіз не айтасыз? Мына трубасы жаңағы теплый полдың трубасы ғой. Теплый пол бар ғой. Сол металл пластик. Сіздер негізі екеуіңізде бір отырған кәдімгі қияли кенжек екенсіздер. Мына кісі балмұздақты балаларына әперіп бәрін таяқшаларын жинады да мынандай дүние шығарды. Мына трубасы металл пластик теплый полдікі. Ал барлығын базардан табуға болады, тек қана мына изолау материалы бізде базарда сатылмайды. Сіз қайдан аласыз? Мен тапсырыспен аламын жаңағы Россиядан. Жаңағы мастер класс оқыған қыздарға менен ала береді. Сіз енді көп қып өзіңіз алдырып қоясыз, иә? Жеңілдікпен. Көп қоспаймын әрине. Енді жаңа қалай бізге үйретеді, біз қалай үйрене аламыз деп жатыр. Екеуіңіз де Алматы қаласынансыздар, иә? Енді сіздерде Айнат, сізде YouTube арнасы бар ғой? Менде YouTube арнасы бар, бірақ ол жақта менде көбіне рецепттер салынады. Сосын мына декорлардың да видеолары бар. Менде тегін ондай мастер-класс декорға қатысты жоқ енді. Сіздің мастер-классыңыз тек қана өзіңіздің футблогерлігіңізге қатысты, иә? Сол футблогерлік енді кішкене тақтап отыра кетейін, енді халыққа сізді де қосымша таныстырып, жалпы сізбен жақындырақ білсе екен деп жатқаным ғой. Ол да сіздің табыс көзіңіз ғой? Иә, ол кәсіп ретінде жүреді. Бастапқыда енді қызығушылық болды. Алғашқы жылдары елдің барлығы жұлдыздардың өмірін тамашалап, мен де солай таңнан кешке дейін жылдыздарды қарап отыратын. Карантин өзгертті ғой. Уақыт өте келе, неге біреудің өміріне таңғалып отырмын? Мен де көрейінші деп бір фото саламыз ол кезде, 15 секундтық видео саламыз. Сонымен сұраныстар, жаңағы тағы да рецепт салыңызшы, мә қандай керемет, лүпіл басқан сайын шабыттанасың, одан бетер мақтау сөз алғың келеді жаңағы. Сосын бала жаңағы тоқтай тұршы, мен түсіріп алайын. Сөйтіп жүрмін, әйтеуір жағаласып жүріп салып, аллаға шүкір қазір біраз оқырман жинадым. Ол рецепттердің барлығы тегін, бірақ енді ол кәдімгі жаңағы уақыт өте келе сенде бір мысалы торттарға қатысты ақысын төлеп мастер-класс оқисың. Иә, өзіңіз, өйткені өзіңіз дамыту мақсатында, иә? Ол арзан дүние емес, кәдімгідей қымбат мастер-класстарды оқығаннан кейін оны да оқырманға бергің ақ келіп тұрады. Бірақ шама шарқымыз келгенше береміз, бірақ кейбір жерлерін енді мастер-класс ретінде бағасын ондай қатты қымбат қоймай тоже мастер-класс жасап жатамын. Офлайн мастер-класс? Офлайн мастер-класс негізі әлі ойымда жоқ. Иншалла бұйыртса студия ашып жатсам жасаймын. Бірақ жақында бір келіншекті оқыттым, ол кісіге өте қатты риза болғаным. Жаңа жолдасыма айтпай, жолдасым өте тәтті құмары дейді да. Соны сіз мен оқытыңызшы, 5 күн мен жаңа жұмыстан сұранып келіп отырайын, бір апта сол 5 күн жұмыс жасайды ғой. Соны жұмыстан, бастығымнан сұранып келем, сіз маған үйретіңізші деп.
Сомен сол кісіге 5 күн офлайн өзімнің жаңа пәтерімде үйреттім. Бисквитін бәрін риза, Аллаға шүкір. Жолдасым риза дейді. Қазір туыстарыма заказ қабылдап жатырмын, рахмет деп жазып жатыр. Мен де шүкір әйтеуір солай бір сеп болғаныма деп қуанып жатырмын. Сол ал былай қазір группамен офлайнға әзірге не жоқ, менде помещение дейді ғой, ондай жоқ. А былай онлайн онлайн жасап мастер-класс жасайсыз. Жанар ханым, сіз ше, сізге онлайн түсіндіру ыңғайлы ма? Мастер-класс қалай өтеді жалпы? Онлайн мастер-класс жазылған дайын видеолар бар. Ал кейде енді жаңа тегін үйретемін ғой. Прямой эфирден тегін үйретіп жатам кішкентай гүлдерді. Көп қыздар сонымен ақ жасап жатыр. Ал офлайн сізде офлайн әзірге цех деп қойын да енді. Қазір жазда болған. Енді оған қазір енді сабақ басталған соң үйдемін. Үйден ақ тапсырыспен алып. Үйден тапсырыспен қабылдай бересіз, иә? Түсінікті. Енді жаңағы не еді? Әр нәрсенің қызығушылығымыз артып, қай жағынан сұрақ қоярымызды да білмей, бәрін үйреніп алғымыз келіп отыр ғой енді шынына керек. Барлық сұраққа жауап алып, бір оңай сияқты болып қарап отырмыз да. Осы изолоннан басқа тағы бір материал болушы еді ғой? Фамеран. А, фамеран, иә. Фамеран, ол жапырақтар фамеран. Оны барахолкада, мысалы, базардан табуға бола ма? Ол да білмедім, мен көрмедім. А жаңа екінші айтқан фамеран. Сон жаңа мысалы жапырақтар содан ба? Иә. Оны изолоннан жасаса да болады, фамераннан жасаса да болады. Екеуі бірдей. Екеуі. Бірақ изолон жақсы да, жуғанда ештеңе болмайды. Сіз өзіңіз бояйсыз ба? Әлде бұлар сол жаңағы лилия тұр ғой? Соларды бояймын. Лилияларды бояйсыз. Ақтарды бояймын. А бұлар арнайы осындай иә, сары түсте, әртүрлі түсте келеді, өз арнайы. Иә. Енді лилия, басқа ақ розаларды жаңа оттенк беру үшін бояйым сәл-сәл. Ақ розаларды береді ғой тапсырыс. Бұл жай қарапайым кәдімгі бояу ма? Иә. Кәдімгі баланың әлгі садикке апаратын карандаштар бар ғой, масляный деп айтады ғой, сонымен бояймыз. Мына тұрған сол, бірақ жуғанда да ештеңе болмайды, мына шаң. Кетіп қалмайды? Кетпейді. Түсінікті, біз тікелей эфирдеміз, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алло, менің сұрағым мына кісінің көзіне өте қызықтым. Мен ол үйреніп шәкірт болғым келеді. Қалай үйренсем болады? Ал сізге қалай үйретсе, сізге шәкірт бола алады жалпы бұл кісі? Жаңағы онлайн мастер-класстар Шымкент қаласынан хабарласып отыр екен. Иә, енді алыс жердегілер онлайн ғой. Онлайн мастер-классқа қатысса болады. Ол жерде анық қазақ тілінде бәрі түсінікті, кері байланыс бола береді. Бізде жаңағыдай дайын сабақ бере салып, содан қарап үйреніп ал деген жоқ. Өзің үйреніп ал деген нәрсе жоқ, сізбен тікелей байланысқа да шыға алады, иә? Бір жыл бұрынғы оқыған қыздар әлі күнге дейін сұрайды, мына былай істесем бола ма, былай істесе болады оның бәрі. Иә, яғни сіз Жанар ханымның инста парақшасына жазылыңыз біріншіден, иә? Декор, астыңғы сызықша цветы, осы парақшаға жазылып, Жанар ханымның жекесіне шыға аласыз. Кері байланыс болады деп уәде етіп отыр. Сіз енді мен Шымкент қаласынан Тәлім ТВ арнасы арқылы хабарласқан қызбын десеңіз, бәлкім тезірек есіңізге жатар. Солай ғой. Тәлім ТВ арнасынан хабарласқан көрермендерімізге бәлкім Жанар ханым жеңілдік те жасап қалар деп қояды. Солай ғой. Жақсы. Түсінікті. Әркім өзінің құрбанын ойлайды. Машалла, керемет. Өзіңіздің көрермендеріңізді ойлап жеңілдік сұрап беріп жатырсыз. Енді әр қазақ менің жалғызым деп қояйын. Иә, өйткені бізге басқа да біз әртүрлі тақырыптарды қозғаймыз ғой, енді аптасына 5 күн тікелей эфирге шығамыз. Әрқашан елмен біргеміз дегендей, жаңа сіздер өздеріңіз инста парақшаларыңызда болсаңыздар, біз осы Тәлім ТВ арнасында біргеміз. Сонда әртүрлі тақырыпты қозғаймыз, иә. Бүгін өйткені осы қолөнер тақырыбын алып отырмыз. Кейде бір проблемаларды қозғап жатамыз, кейде арнайы мамандар шақырамыз, денсаулық тақырыбы деген сияқты. Енді бұл осы Қазақстан да тұрып жатқан әрбір әйел затының, иә, біздің әпкеміз болар, сіңіліміз, анамыз, біріміздің жеңгеміз деген сияқты, осындай өздеріңіз сияқты үйде отырып немен айналсам, немесе қалай денсаулығыма қараймын деген сияқты нәрсе ғой, соған біз де өз септігіміз тигіміз келеді. Сол септі де ашылған бұл сырласайық деген бағдарлама. Сөйтіп біз осы бір сағат көлемінде сөйтіп келген қонақтармен сырласып, ол кісілердің жан дүниесіне кіріп, бүкіл жаңағы сырларымен бөлісіп дейін де, иә, және елдің де қояр сауалдарына жауап тауып беріп жатамыз. Сол себепті сіздерге көп рахмет, қайта бүгін келіп осындай бір сондай бір позитивті үлгіде бір жақсы бағдарлама болып жатқан сияқты. Енді Аллаға шүкір деп айтайық. Жаңағы біз ана
карантин басталмай тұрғанда менде онлайн мастер-класс дегендер жоқ еді. Осы карантин бізге пайдасы туралы айтқым келіп тұр. Әрнесең хайыр бар десеңізші. Осы карантиннің алдында мен тек қана мектепте, мектеп мұғалімдері бірінен бірі естіп, тек қана сондай адамдар алатын еді. Өзіміздің больница деген сияқты. Ал қалай онлайн карантин басталды, біз онлайн не екенін түсіндік. Қазір енді алыс жерде қыздар онлайн мен ақ үйреніп жатыр. Үйреніп, республика бойынша, иә, сізден сабақ ала береді, өз қалаларында жасай алады және кәсіптеріне айландыра алады, иә? Иә, айландырып жатыр қыздар көп. Көп, иә? Машалла, енді бұл өте бір сондай бір қуантарлық жағдай деп ойлаймын. Енді бір кереметтей жасап кетпесе де, енді үйде отырған аналар үшін қол жетімді ғой онлайн деген. Әрине. Енді Аянат ханым, айтыңызшы, сіз үшін енді жалпы хобби екенін түсіндік, бұл кәсіп емес, өйткені сіздің басқа кәсібіңіз бар. Ал сізге біз тортқа тапсырыс жасай аламыз ба? Сіз өзіңіз жасайсыз ба? Әлде сіздің де шәкірттеріңіз бар ма? Мен шынымды айтсам, заказға торттарды былай сыртқа жасамаймын, тек туған туысқандарға сондай болмаса. Өйткені менің түсінгенім, мен заказға торт пісіруді ұнатпайды екен. Мен үйреткенді ұнатады екен. Үйреткенді? Демек сіздің кәсібіңіздің несі бұл жерде жаңағы сіз жасайтын жаңағы пайдалы ілім беру болып тұр ғой. Мен ана заказ бүйтіп жеке біреуге сатып қана бүйтіп отырғанды емес, мен біреуді үйреткенді, сол кісілерде сол алған ілім арқылы өзі де бір пайдасын, нәпақасын тапқанды, бір сондай бір себепші болған жақсы көреді екен да. Мынандай заказды жасай алмайды екен. Соны байқадым. Қызық, иә. Заказға торт ондай көп жасамаймын. Менде туған туысқандар болады, сұрап жатады. Енді әулетте кондитер болып тұрып басқа жақтан тапсырыс бермесін деп өзі сыртқа беру дұрыс емес сияқты ғой. Сол. Иә, оларға енді әрине сіз туысқан болғандықтан, иә, тегін бірден жауап берейін десеңізші. Түсінікті. Эфирден кейін бәрі жазып кетпесін. Иә, барлық туысқандарыңыз сіз деп, бізде туған күн еді, бізде мерекелер келе жатыр еді деп. Иә, жақсы. Жалпы, жаңағы неге оны айтып жатырмын, демек сіздегі негізгі мақсат жаңағы мастер-класта болады ғой, яғни бүкіл жаңағы сіздің үйрететін дүниеңіз, өзіңіздің де біреуден оқығандарыңыз деген сияқты. Жоқ, парақшада да бар былай көрсететін дүниелер торттарға қатысты. Немен жасалынады, мастика, тікелей эфирде де көрсеткен жаңағы рисовая бумагадан гүлдер, тегін ақпарат негізі парақшамда өте көп. Үйренем деген адамға ол жерден де бір мүмкіндік бар дейсіз ғой. Мен негізі мастер-классқа да аса бір қатты құмар адам емеспін. Осы бір соңғы бір жылда шығар мастер-класс дегенді, жаңа карантин дегеннен кейін содан шығып жатыр. Мен де сол карантин уақытында жасап бастап көрдім. Сұраныс болғаннан кейін, мынаны қалай жасайды, мынаны қалай жасайды, көрсетіңізші дегеннен кейін барып, қазір сол ақырындап мастер-класс жасап жатырмын. Ал негізі парақшада барлығы тегін ақпараттар толып тұр. Түсінікті. Біз осы бір жақында блогерлік пен байдың деген тақырып болды бізде. Енді көрдім. Көрдіңіз бе? Иә, өзіңіз де блогерсіз, енді ол блогерді танитесіз. Сол кезде бізде Әсел Жұматай қонақта болды. Ол кісі енді кондитер ғой. Енді машалла, енді осы қазір өзінің студиясын ашып жатыр екен, жаңадай жаңағы тәттілер сатылатын дүкен сияқты ғой, деймін түсінгенім бойынша. Енді сол кезде расымен енді ол кісінің де жазылмандары өте көп. Жаңағы сол айтып жатыр да, енді ол блогер болдыңыз оңай емес деп, көп ойлайды, бізге жазылмаңызды көп, бәрі қолында деген сияқты деп. Сосын мен айтамын ғой, енді сонда қосымша қалай енді жаңағыдай мүмкін жарнама жасайтын ақылы түрде ма деп. Сол сияқты енді ол блогер болу да әрине оңай емес, өйткені сізде де сынайтындар көп деген сияқты. Ол бәрібір дайын асқа тыққасық жандар көп қой дегенмен, әркімнің өз ойы деген сияқты. Бірақ енді бұл әлеуметтік желінің бір несі, ана телефонның артында бәрі батыр, пайдасы да зияны да қатар жүретін негізі блогерлік оңай емес. Ал енді сіз жарнама да жасайсыз ба ақылы түрде? Жарнама иә жасаймын, жаңағы көмекші қызға, бірақ айтып қоямын, өзім жасамайтын бір дүниелерім бар, мынаған жасамаймыз деп. Оған қанша баға ұсынса да, қанша нетсе де, ондайға мен өзімде бір ұстанған қағидам бар. Иә, мысалы не нәрсеге жарнама жасамайсыз? Жаңағы енді мысалы харам дүниелерге, енді түсінікті, иә, атамай қоямын, сондай дүниелерге жасамаймын. Көбіне енді сол сосын жаңағы пирамида дейді, сондай дүниелер ғой енді, көбіне жасамаймын. Ақша табудың жаңағыдай жолдары қазіргі, иә, неше түрлі жолдары бар болып кетті, көбейіп кетті. Бірақ енді кейде бір алданып қалатын кездер болып қалады, оны да былай былай алып келіп жеткізетін, оны артынан біліп қалып жатсам алып тастаймын қарамастан. Енді жарнаманы да мен көп ала бермеймін, сирек аламын. Сол, бірақ сол блогерлік деген негізі кәсіп,
қазір кәсіпке айналды. Басында қызығушылық пен басталды да, қазір кәсіпке айналды. Бірақ кәсіпке айналды екен деп, тек қана жарнама мен оқырмандарға, тек қана жарнама ғана бермей, кәдімгі оқырмандарды да әрі қарай қызықтырып, өзіңе жаңағы сыйластығыңды, сонша жыл жинаған еңбегіңді, сыйластығыңды айрандай төгіп алмай, абыройыңды оғанда пайдалы жа ақпараттармен беріп, бәрібір де оқырмандарды қызықтырып ұстап. Жарнаманың көп болуы парақшада негізі аудиторияны басады, иә, кішкене. Яғни, ахват дейміз, сосын жаңағы аудиторияның белсенділігін барлығын тоқтатады, иә. Солай ғой. Иә. Түсінікті. Шашып жібереді ғой. Иә, Жанар ханым, сіз ше. Стик мастер-класс өтесіз бе? Жарнама жасайсыз ба? Жарнама жасамаймын мен де. Жарнама өзіме ғана десеңіз. Подписчик мен де көп емес. Мен жаңағы айтып тұрмын, жасаған дүниелерімді қоюды да ұмытып кетемін. Сонда қарапайымсыз, қандай күштісіз. Алла осы ниетіңізге де қарай беріп отыр ғой сізге, машалла. Рахмет. Енді Жанар ханым, жаңа Айнат ханымнан естіп отырсыз, енді өзіңіз Аллаға шүкір, иә, 4 баланың анасысыз. Солай ғой. Машалла. Енді бәрімізге арай жұғысты болсын сіздің жолыңыз. Енді бірақ қазір енді көріп отқаныңыздай сізге сұраныс көп болып жатқаны байқап жатырсыз, иә. Бұл қолөнер, сіз өзіңіздің жасаған дүниеңізді бөліп жатқандықтан сіз енді инста парақшаңызды қолға алып Аянат ханымнан жарнама алып, иә, сөйтіп сізге тез жазылмандар санын, оқырмандар санын көбейтіп, сол инстаграмды қолға алғанда мен де ойлаймын ендігі бірталай подписчигім болатын деп, соны ұмытып кетемін. Иә, енді ең бастысы бұл жерде нәтиже деп ойлаймын. Сол себепті сіздің жасаған дүниеңіз, иә, елдің көңілінен шығып, тапсырыстарға саны артып дейді, иә, иә. Ең бастысы осы ғой, оның сіз бұл нәрсені кәсіп етіп отырсыз. Мен ойлаймын, бүгінгі бағдарлама арқылы біздің қаншама көрермен қыздарымыздың, иә, үйде отырған аналарымыздың, қыз келіншектердің бір түрткі бола алдық, ол кісілерге де бір ой сала алдық деген ойдамын. Енді бүгінгі бағдарламаның жаңағы тобықтай түйіні дейді ғой. Енді бір өздеріңіз, бір кішкене ақыл кеңестеріңізбен бөлісіп, бір әдемі ойларыңызды айта кетсеңіздер, және бір WhatsApp желісіне келген бір соңғы немді оқи кетейін. Сәлеметсіздер ме ханымдар дейді. Бүгінгі қонақтар үшін рахмет дейді. Керемет, сөз жоқ, Алла разы болсын. Негізі теледидар қарамайтын едім, бүгін қосып қарасам, керемет бағдарламаға тап болдым. Пайдалы ақпараттар үшін көп рахмет. Екі ханымның да парақшасына тіркелдім дейді, алдағы уақытта да қарайтын боламын. Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласынан хабарласып отыр екен біздің батыстағы теле көрерменіміз. Көп рахмет, қандай күшті қолдаулар көрсетіп жатыр. Екеуіңізге де бір-бір подписчик. Машалла. Енді эфирімізде осымен соңына тәмам қалған екен. Жаңа уайымдап отыр едіңіздер, міне бір сағаттың да қалай өте шыққанын білмей қалдық. Енді соңғы сөздермен әдемі эфирімізді аяқтасақ. Енді мен жаңағы үйде отырған аналар маған жақын ғой, енді үйде отырған соң. Мен енді қалай тұрмыс құрдық, солай үйде тұрмын. Қазір жұмысқа шығуға да асықпаймын. Енді кәсібіміз бар. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Иә, Аллаға шүкір. Ол да себеп шығар. Сонда мен жаңағы аналарға айтатын, жастарға айтатын, баланы тастаса жұмысқа шығуға асықпай, баланың жанында да тәрбиесін беріп, жаңағы жұмысымен де айналысып, күйеуінің де көңілінен шығып, енді әйел адам бәріне үлгеруге болады. Мен ойлаймын, бәрін гүл жасап кетіңдер демеймін, бірақ та бір қалаған дүниеңізге айналысуыңызға мүмкіндік бар дейсіз, иә. Енді мен де үйде отырған анам, сондықтан барлық үйде отырған қыз келіншектерге айтарым, бастысы қызығушылық болса, қолдарыңыздан кез келген дүниені жасауға болады. Қорықпай жасап көріңіздер. Баршаңызға сәттілік. Сіздерге үлкен рахмет бүгінгі эфирге шақырғандарыңызға. Рахмет сіздерге де келгендеріңізге, мүмкіндіктеріңізбен бөлістіңіздер. Қаншама ақыл кеңес айтылды, қызығушылығымыз артты. Бәлкім бұдан кейін біз де үйрене жатармыз. Сіздерге де көп рахмет. Ал құрметті телекөрермендер, дәл қазір сырласайық бағдарламасы осымен тәмам. Сіздермен бірге болған мен Маржан Садуақасова. Маған осындай әдемі киімді ұсынған Имот Алматы дүкеніне алғысымыз шексіз. Апта жемісті болсын. Келесі эфирде жүздескенше сау болыңыз.